ПДД Тест КЗ. Умное начало твоего пути. Сәлеметсіз бе? Осы сабақты бастамас бұрын сізге өткен сабақтардың тақырыптарын оқып шығуды ұсынамыз. Енді біз Қазақстан Республикасының жолдарында орнатылған жол белгілерін зерттейміз. Бүгінгі сабақ ескерту белгілері тақырыбына арналады. Ескерту белгілері жүргізушіні қозғалысқа қатысушы қандай да бір қауіп төнетін, одан қорғау үшін белгілі бір шаралар қабылдау талап етілетін жол учаскесіне жақындаған туралы хабардар ететін белгілер. Ескерту тобының белгілерінің көпшілігінде қызыл шегі бар 3-1-3 болады. Олар қауіпке дейін реттелетін қашықтықта орналастырылады. Белгіленген мәндер туралы сөйлесейік. Елді мекендерде 50-100 метр, елді мекендерден тыс 150-300 метр. Темір жол өтпесі бірнеше жол белгілерімен байланысты 1.1 және 1.2 белгілері жүргізушіге өткелге жақындаған туралы ескертеді. Темір жол өткелдері арқылы қозғалыс тәртібіне қойылатын негізгі талаптар жол жүру ережесіндегі 15-ші бөлімде баяндалған, және біз оларды келесі сабақтарда қарастырамыз. Шлагбауммен жабдықталмаған темір жол арқылы өтетін өткел бір жолы бар темір жол үшін 1.3.1 және 2 жолы бар және одан да көп темір жол үшін 1.3.2 белгілермен белгіленеді. Бұл белгілер жүргізушіге темір жол өткеліне көлбеу жолақтар саны бойынша жақындау дәрежесі туралы дәлірек хабарлау үшін қолданылады. Елді мекеннен тыс жерлерде олар бір мезгілде жолдың оң және сол жағалауына орнатылуы мүмкін. Егер сіз қозғалыс кезінде бір көлбеу сызығы бар осындай белгіні көрсеңіз, онда өткелге дейін 50 метрден аз. 3 көлбеу жолағы бар болса, онда өткелге дейін 150-ден 300 метрге дейін қалды. 2 жолағы бар белгі, 1 жолағы бар белгі мен 3 жолағы бар белгі арасындағы тең қашықтықта орнатылады. 1.5 белгісі қиылыстан тыс трамвай жолдармен қиылысуға жақындаған туралы ескертеді. Трамвай жолдарының шектеулі көрінумен қиылыстың алдында ерекше назар аударыңыз. Реттелмейтін трамвай жолынан 50 метр аз қашықтықта трамвайға жол беруге дайын болыңыз. 1.6 белгісі тең мағыналы жолдардың қиылысуын білдіреді. Бұл белгі жүргізушіге тең мағыналы жолдардың қиылысына жақындаған туралы ескертеді. Егер бұл белгі болса, қиылысу тең мағыналы болып саналады. Тіпті егер олардың біреуі асфальтталмаған болса, ал екіншісі асфальтталған болса. Мұндай қиылыстардан өту тәртібі жол қозғалысы ережесінің 13-ші бөлімінде келтірілген. Тең мағыналы жолдардың қиылыстарында басып озуға тыйым салынады. 1.7 белгісі 4.3 айналмалы қозғалыс белгілері орналасқан әрбір айналма қозғалыс қиылысының алдында елді мекендерден тыс орнатылады. Елді мекендерде 1.7 белгісі көріну қашықтығы 50 метрден кем жол қиылыстарының алдында. Сондай-ақ стационарлық жарықтандыру жоқ әрбір жол қиылысының алдында орнатылады. 1.8 белгілері бағдаршам жүйесімен реттелетін, жол қиылысы шектеулі дәрежеде ғана көрінетін және жүргізуші уақытылы анықтай алмайтын жағдайларда. Сондай-ақ елді мекенге кіргеннен кейін орналасқан бірінші бағдаршамның алдында орнатылады. 1.9 белгісі ашылатын көпірі. Мұндай белгі көпірге немесе паромға жақындаған туралы ескертеді. 1.10 белгісі жағалауға немесе жағалауға шығу туралы ескертеді. Бұл белгілерді радиусы аз жолдың немесе 1.11.1 оңға және 1.11.2 солға көріну шектеулі жолдың дөңгелектенуі көрсетіледі. 1.12.1 және 1.12.2 қауіпті бұрылыстар. Қауіпті бұрылыстар бар жол учаскелерін білдіреді. 1.12.1 бірінші оңға бұрылумен, 1.12.2 бірінші солға бұрылумен. Көріну шектеулі жол учаскелерінде басып озуға тыйым салынады. Ал көріну кемінде бір бағытта 100 метрден кем жол учаскелерінде бұрылуға және артқы жүріспен жүруге. Бұдан басқа, жүру бөлігінде қауіпті бұрылыстардың жанында тоқтауға және тоқтап тұруға тыйым салынады. Сондықтан, жүргізушілер мұндай жерлерде көлікті тек жол жиегінде тоқтата алады, немесе тұраққа қоя алады. Елді мекеннің шегінен тыс жерлерде ескерту белгілері қауіпті аймақтан 150-300 метр қашықтықта орнатылады. Мысалы, қауіпті бұрылу немесе қауіпті бұрылу белгілерін елді мекеннің шегінен тыс жерлерде, оларды орнату орындарында орналастырған кезде қауіпті учаскеге дейін 100 метрден астам бұрылуға
және кері бұрылуға рұқсат етіледі. Бұрылыстармен 1.31.1 және 1.31.2 белгілерде байланысты болады. Бұрылу бағыты көрінуі шектеулі шағын радиусты жолдың дөңгеленуінде қозғалыс бағытын. ПДД Тест КЗ. Умное начало твоего пути. 31.3 жолдың учаскелерінде басып озуға тыйым салынады. Ал көріну кемінде бір бағытта 100 метрден кем жол учаскелерінде бұрылуға және артқы жүріспен жүруге. Бұдан басқа, жүру бөлігінде қауіпті бұрылыстардың жанында тоқтауға және тоқтап тұруға тыйым салынады. Сондықтан, жүргізушілер мұндай жерлерде көлікті тек жол жиегінде тоқтата алады, немесе тұраққа қоя алады. Елді мекеннің шегінен тыс жерлерде ескерту белгілері қауіпті аймақтан 150-300 метр қашықтықта орнатылады. Мысалы, қауіпті бұрылу, немесе қауіпті бұрылу белгілерін елді мекеннің шегінен тыс жерлерде, оларды орнату орындарында орналастырған кезде қауіпті учаскеге дейін 100 метрден астам бұрылуға және кері бұрылуға рұқсат етіледі. Бұрылыстармен 1.31.1 және 1.31.2 белгілерде байланысты болады. Бұрылу бағыты көрінуі шектеулі шағын радиусты жолдың дөңгеленуінде қозғалыс бағытын, немесе жөнделіп жатқан жол учаскасын айналып өту бағытын белгілеу үшін орнатылады. Бұл белгілер жолда айналып өтудің сыртқы жағына орнатылады. Олар жолда таңдауға шектеу қоймайды. 1.31.3 жолдың Т тәрізді қиылысындағы немесе тарамдағы қозғалыс бағыты. Айналма бағыты жолдың жөнделетін учаскасы. Бұл белгі Т тәрізді жол қиылыстарында және жолдардың тарамдарында, егер олардың тура бағытта өту қаупі бар болса, орнатылады. Тік еңіс және тік өрлеу белгілері. Егер белгідегі төбешік солдан оңға қарай көтерілсе, онда біздің алдымызда тік өрлеу. Егер төмен түссе, тік еңіс. Таудан жоғары жылдамдықпен түсіп кетпеуге тырысыңыз. Ілінісу немесе беліс өшірілген кезде қозғалтқыштың тежелуі мүмкін болатындай төмен жылдамдықпен жақсы жүріңіз. Өз салмағының әсерінен тік беткейдегі автомобиль үдей бастайды. Ұзақ түсу кезінде тежегіш педальды басу арқылы тежеу тежегіштердің қатты қызуына келеді. Қызып кету тежегіш жүйесінің тиімділігін төмендетіп, тіпті оның істен шығуына әкелуі мүмкін. Қарсы келе жатқан көліктерден өту қиын болған кезде, төмен қарай келе жатқан жүргізуші әрқашан жол беру керек. Көтерілудің соңында басып озуға, бұрылу мен кері бұруға және көру мүмкіндігі шектеулі болғандықтан тоқтауға тыйым салынады. Тайғақ жол белгісін көрген жүргізуші кенеттен тежеусіз тайғақ жолмен жүру үшін жылдамдықты алдын ала азайтуы керек. Сонымен қатар, мұндай аймақта руль дөңгелегінің күрт бұрылыстарынан аулақ болу керек. Жолдың жүру бөлігінің кедір бұдырлығы, ойықтары және көпірлермен қиылысуы және тағы басқа жол учаскесі 1.16 тегіс емес жол белгісімен белгіленген. Белгі біркелкі емес, жол туралы ескертетін жоғары жылдамдықпен жүру автомобиль шассиінің зақымдалуына, сондай-ақ бағамдық тұрақтылықтың жоғалуына әкелуі мүмкін. Жылдамдықты мәжбүрлеп төмендетуге арналған жасанды тегіс емес жол учаскесі 1.16.1 жасанды тегіссіздік белгісімен белгіленеді. Бұл белгі жасанды тегістікке жақындау және жылдамдықты төмендету қажеттілігі туралы ескертеді. 1.17 қиыршық тас шашылған белгісі. Көлік құралдары дөңгелектерінің астынан қиыршық тас және тағы басқа шығарылуы мүмкін. Жол учаскесіне жақындаған туралы ескертеді. Жол жиегіне шығу қауіпті болып табылатын жол учаскесі 1.33 қауіпті жол жиегі белгісімен белгіленген. Ол жол жиегін алуға тыйым салмайды. Тек жолдың жағдайы ГОСТқа сәйкес келмейтінін ескертеді. 1.18 1-ден 1.18-3-ке дейінгі белгілер жүру бөлігінің тарлуына байланысты қарсы және ілеспе көлікпен жүру қиындаған учаскелердің алдына қойылады. 1.18.2 белгісі жүргізушіге жолдың тарлуына байланысты жолдың осы жағдайда оның қозғалысы тарылатын туралы ескертеді. Сіз қозғалыс бағытын өзгертпейтін жолда келе жатқан машиналарға жол беруіңіз керек. Жолдың қарама-қарсы бөлігіне бару керек болған кезде қарсы көліктің жоқтығына көз жеткізіңіз.
1.19 екі жақты жүріс белгісі бір жақты қозғалыстың аяқталуы және оның басталатыны туралы ескерту үшін бір бағытта жүріс бар жолда орнатылады. Ол бөлік жолағы бар жол екінші дәрежелі қозғалысы бар жолға айналған кезде орнатылуы мүмкін. Сондай-ақ белгі жолды жөндеу кезінде автомобильдер тек бір бағытта қозғалатын жерлерде екі жақты қозғалысты ұйымдастыру үшін қолданылады. 1.20 жаяу жүргінші өткелі белгісі. Бұл белгі жаяу жүргіншілер өткелінің өзін білдірмейді, тек жаяу жүргіншілер өткелінің болуы туралы ескертеді. Сауықтыру лагері мектебінің балалар мекемесінің жанындағы жол учаскесі және тағы басқа. Оның жүріс бөлігінде балалар пайда болуы мүмкін. 1.21 белгісімен белгіленген. Жол жұмыстарының белгісі жүру бөлігінде қысқа мерзімді жұмыстар кезінде. 1.24 мал айдау және жабайы жануарлар. 1.25 белгілері алаңнан 10-нан 15 метрге дейінгі қашықтықта орнатылуы мүмкін. Құлау және көшкін болуы мүмкін жолдар тастардың құлауы 1.26 белгісімен белгіленеді. Ал бүйірден қатты жел болуы мүмкін жерлерде 1.27 белгісі қойылады. 1.28 төмен ұшатын ұшақтар белгісі. 1.29 белгісі жасанды жарығы жоқ тоннель немесе кіру порталының көрінуі шектелген тоннель. 1.34 белгісі кептеліс пайда болған жол учаскасының алдына қойылады. Ал басқа ескерту белгілермен көзделмеген қауіптілігі бар жол учаскасы 1.30 өзге қауіптер жол белгісімен белгіленеді. Құрметті оқушы, міне біздің сабағымыз өз мәресіне жетті. Сіз біз берген ақпаратты жақсы меңгердіңіз деп үміттенеміз. Енді біраз демалып, әрі қарай оқуға кірісіңіз. Сізге сәттілік тілейміз.